Сәлем достар, сіздермен психобом арнасы. Өзіңіздің психологиялық мінез ерекшелігіңізді білгіңіз келсе, менің каналымнан алыстамаңыздар. Зерттеулер көрсеткендей, әртүрлі адамдар өздерінің жеке ерекшеліктеріне байланысты көргендерін әртүрлі түсіндіре алады. Көз бәрін көреді, бірақ ми ең алдымен сіз үшін маңызды нәрсені таңдайды. Осы суреттер арқылы сіз өзіңіз үшін ең құнды нәрсені көретін боласыз. Бұл психологиялық тестте сіз бірінші нені көріп тұрсыз, соны айтуыңыз керек. Суреттерді мұқият қарап, бірінші нені көрдіңіз, соған мән беріңіз. Егер сіз зебра көріп тұрсаңыз, сіз экстравертсіз, сөйлескенді, көңіл көтеруді, жаңа адамдармен танысуды және жаңа нәрселермен айналысуды ұнатасыз. Егер сіз арыстанды көріп тұрсаңыз, сіз интровертсіз. Сіз жалғыз немесе сүйікті адамыңызбен бірге, сүйікті сусыныңызды ішіп, сүйікті сериалыңызды көргенді ұнатасыз. Екінші сурет бойынша не көріп тұрсыз? Егер көзіңізге бірінші ағаш түскен болса, сіз жиі сабырлы әрекет етесіз. Бірақ бұл ұялшақ болғандықтан емес, сіз өзіңіз болғаннан ләззат аласыз және ешкімнің мақұлдауын қажет етпейсіз. Егер көзіңізге горилла түсіп тұрса, сіз максималистсіз және перфекционистсіз. Есіңізде болсын, кейде сіз тым сыншыл бола аласыз және бұл адамдарға зиян тигізуі мүмкін. Ал егер арыстанды көріп тұрсаңыз, сіз өте күшті мінездісіз және өзіңізді басынуға ешкімге жол бермейсіз. Ал егер көзіңізге балықтар түскен болса, сіз өте сезімталсыз. Мінезіңіз жұмсақ, жүрегіңіз қамқорсыз. Басқалардың оны қарапайым деп қабылдауына жол бермеңіз. Үшінші сурет бойынша бірінші нені көріп тұрсыз? Егер көзіңізге бірінші сәбидің бейнесі түскен болса, сіз жалғыз болуды ұнатасыз және сыртқа шыққыңыз келмейді. Өзіңізбен өзіңіз жеке қалғанды ұнатасыз. Егер сіз жұп боп тұрған екі адамның бейнесін көріп тұрсаңыз, сіз достықты бағалайсыз және үлкен кештер мен үлкен топтарды ұнатпасаңыз да, сізде өте жақын достар бар және сіз олар үшін бәрін жасайсыз. Егер көзіңізге ағаш бейнесі түскен болса, сіз өте ашық адамсыз және жаңа тәжірибелерден қашпайсыз. Өзгерістер сізді қорқытпайды, өйткені сіз оны жақсы көресіз. Төртінші сурет бойынша бірінші нені көріп тұрсыз? Егер сіз ағаш бейнесін көріп тұрған болсаңыз, сізде керемет интуиция бар және сіз оған әрқашан сенесіз. Уақытты тыныш, еш нәрсе жасамай ойланып өткізгенді ұнатасыз. Егер сіз жолбарысты таңдаған болсаңыз, сізде өте күшті ақыл бар және сіз қабылдаған шешімдерге ешкім күмән келтіре алмайды. Психологиялық тесттер сізге ұнаған болса, менің арнама тіркеле кетіңіздер және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Психобом арнасымен бірге болыңыздар.